Assalamualaikum, ardaқты Алашұрты, құрметті ұлы көшке мүдделі қауым. Өздеріңізге белгілі, Қытай мен Қазақстан арасындағы азаматтардың ақпаратын алмасу туралы келісім мәжілістен бір дауыспен қабылданып, Сенатқа келді. Осыған байланысты біз өз уәждерімізді айтып, қарсылығымызды білдіріп жатырмыз. Себебі бұл келісім өте қауіпті. Басқасын айтпағанда бірінші бабының 3-ші тармағында былай деп жазылыпты. Осы келісім іске асқанға дейінгі азаматтығын алмастырған азаматтардың ақпаратын береді екен. 4 ай сайын ақпарат беріп тұрады екен. Бірінші бабының 3-ші тармағының өзі. Ар жағын айтпай-ақ қояйық. Бұл не деген сөз? 91 жылдан осы келісім бекігенге дейінгі бүкіл азаматтардың ақпаратын береді деген сөз. Енді өздеріңіз білесіздер, біз 2002 жылдан 2016 жылға дейін Қазақстанның азаматтығын көк паспортын оң қолымызбен алып, Қытайдың қызыл паспортын сол қолымызбен көші-қон полициясына тапсырып бердік. Көші-қон полициясы оны апарып сыртқы істер министрлігіне берген, сыртқы істер министрлігі Қытайға жолдаған. Біз азаматтықтан, Қытайдың азаматтығынан шықпағанымызды білмейміз. Егер Қытай ертең осы Қазақстан берген ақпаратқа сүйеніп, бұның бәрі Қытайдың азаматтығынан шыққан жоқ, бұлар қосамыз азаматтықпен жүр, бұл біздің азаматымыз, қайтар деуі мүмкін ғой. Осыған кім кепілдік береді? Егер сондай жағдай туып жататын болса, жаңағы біз ішкі істер министрлігіне жүгінеміз. Я, олар осылай тапсырып алып, Қытайға тапсырып бердік деген анықтама береді. Ол анықтама сіздің Қытай Халық Республикасының азаматтығынан шыққандығыңызды дәлелдей алмайды. Кеше осы уәжді айтып, мына Сенатта 2 жиналыс болды. Түстен бұрын, түстен кейін, кәдімгідей. Ішкі істер, сыртқы істер және еңбек министрлігінің өкілдерін шақырып. Ешкім дәлелдеп бере алмады. Сол келісімге байланысты біздің сөздерімізге, уәжімізге, Құдайға шүкір, Қазақстан Республикасы парламентінің Сенатын назар аударып, шақырып, сол жиналыстар өткізіп жатыр. Бүгін де сондай жиналыс болмақшы еді, бірақ неге екенін білмеймін, ол жиналыс болмайтын болып қапты. Мен міне соған байланысты келгем, қазір осы парламент үйінің алдында жүрмін. Қасиетті Ақордамыз, мынау біздің Сенатымыз, парламент үйі, ар жағында мәжіліс бар. Мынау біздің халық үніне құлақ асатын үкіметіміз, үкімет үйі. Енді анау сенаторлардың бір кеңесшілерінен ұққаным бойынша, сол кешегі Сенаттың комитетінің, құзырлы комитетінің басшысы ішкі істер министрінің орынбасарымен сөйлесіпті. Бүгін Сенатта сол келісім бойынша комитеттің талқысы болатын сияқты. Мүмкін бір келісімге келген шығар. Жаңа көмекшінің айтуына қарағанда кешегі болған жағдайлардың бәрін сол комитеттің төрағасы, Сенаттың төрағасы Мәулен Әшімбаев мырзаға баяндайды деп айтты. Мүмкін осы жерден шешіліп, осы кері қайту мүмкін, жаңағы келісімді бекіту мәселесі. Мүмкін өтіп кетуде ғажап емес. Оған мен ешқандай кепілдік бере алмаймын. Бірақ бұл келісім өте қауіпті келісім. Мемлекетке де, ұлтымызға да қауіпті. Осыны айтып біз шырылдап жатырмыз. Құрметті Алашұрты, құрметті ұлы көшке мүдделі қауым, сіздер де жатпай тұрмай өз қарсылықтарыңызды білдіріңіздер. Бірақ ол заңның шегінен асып кетпеу керек. Қолдарыңызға қаламды алып, қағазға президенттің атына хат жазып, поштамен Ақордаға жөнелтіңіздер. Көп қол жинаңыздар. Әр облыстан, әр тұстан айтыңыздар. Ертең осындай бір ыңғайсыз жағдай туылып жататын болса, мемлекетте толқу болып кете ма деп мен алаңдап жүрмін, шынын айтайын. Бізге тыныштық керек. Тыныштық керек. Мен де қарап жатқам жоқ. Президенттің атына хат жаздым. Әшімбаевтың атына бір емес 2 хат жаздым. Осы мәселені айтып. Енді сіздердің де дауыстарыңыз, қолдарыңыз керек. Егер қарсы болып жатсаңыздар, жоқ бола берсін бізге десеңіздер, ол енді өздеріңіздің шаруаларыңыз. Енді шамамыз жеткенше білгенімізше айтып жатырмыз. Сондықтан мен сол сенаторға бір кезігіп кетейін деп міне сол жаңағы Сенат үйінің алдында жүрмін. Бұндай
мұндай келісімдер үлкен ел мен кішкентай ел, мына халқының санын айтып жатырмын, жасалған кезде сөзсіз ол кішкентай ел зиян тартады одан. Үлкендігін істейді. Кеше мәжіліс осы шайнамай жұта салған заңды міне сенат үлкендігін көрсетіп, бір-екі жиналыс ашып, құзырлы мекемелерді шақырып талқылап жатыр ғой. Үлкеннің аты үлкен. Құрметті ағайындар, мен ол сенаттың сол кешегі 3-4 депутатына ризамын назар аударған үшін. Бізге сондай бір жиналыс ашып, сол сөзімізді айтатын мүмкіндік тудырып берген үшін ризамыз. Сондықтан құрметті ағайындар, сабырлы болыңыздар. Бұл мәселе көтеріліп жатыр. Енді президенттің құлағына жетеді деп ойлаймын, тағы сенемін. Біздің істеп жатқан жұмысымыз осы. Тағы да жаңа ақпараттар болса сіздермен бөлісемін. Құрметпен Ауыт Мұқибек, қазан айының 3-і 2023 жыл.